Сәлем достар, мен балам мен сіңгі Және Дима бро. Және Әсел. Ал біз бастаймыз. Видео. Бүгін менің туған күнім 12-де. Барып достарыма хабарлап келейін. Мен почтада жұмыс жасап келе жатырмын 12 жыл. Мен тамақ жеп алайын. Қарным ашып кетті ғой что-то. Почтада Что-то мен бір ауын жоқ болмайды. қалдырып кеттім. Қалдырдым. Бұл почта қашан келеді екен маған? Почта келді. О, почта келді. Кетті. Ай, есу. Айбай басым. Мен аштым бірінші поштаны. Қазір көрейін мен почтамда не дейді, не дейді, не дейді? Поштаның туған күні дейді. Почтаның туған күні дейді ғой бүгін. Мен ана досыма айтып келейін, біздің үйде өткізетінін. Досым, Ау, и сен үйіңе барып айтамын, айтпасаң ана сақла, есе алады. Жүр, жүр, Ау. жүр. Ей, торт жасайсың ба? Иә, торт жасауым керек. И бүгін оның туған күні менің үйімде сияқты, менің үйім үш этажы ғой. Нешеде болатынын айтып келейін достарыма. Опа. Тоқта мен. Түнгі ойында тұр, түнгі 12-де түсіреміз. Е, балдар. Е, балдар. Түнгі 12-де болады еді. Туған күнім түнгі 12-де болады. Жақсы. Түнгі 12-де. Иә. Досым, сағат түнгі 12 болды, мен торт жасадым, зор деген үйге барып. Жүр, Иә, үйге. иә, иә. Анан кейін шақырамыз досымызды. Иә, иә. Досымыздан тапқыр сұрай тұрайықшы. Тапқыр, тапқыр алған еді ол деген. Сен ал. Иә, қазір. Достар, тоқтай тұрыңыздар. Біз бірден. Сәл ақау болып тұр, достар, күтіп тұрыңыздар. Қазір сағат 11 болды. Сағат 12, біз қазір үлгермейміз, досым. Тоқта, досым. Үлгереміз ғой. Досымның үйіне не қыламыз? Кім бұл? Мен ғой сен, досым. Досым, сенде не бар ма? Тапқыр. Қазір құтта кір. Бісміллә. Не мұны? Қайда болады менің туған күнім? Дing. Менің туған күнім Қайда болады? А? Менің туған күнім қайда болады? Біздің үйде болатын шығар. Жақсы. Сағат Мен- 11:30 болды. Дайындала беріңіз, мен барамын. Жүгір, жүгір, жүгір үйге, жүгір, досыма барып келейін. Киімімді ауыстырайын. Мен оған не алайын сыйлық. Сыйлық ал сен. Үшінші комнатаға кел. Киіміміз. Ай, жаңбыр жаумайтын кезде жамбыр. Өз киімін киіп барамын, өзі киім өзіне ұнайды. Мен оған сыйлаймын. Бір изумруд сыйлай салайын. Сосын оған сыйлаймын. Өз киімін киіп алдым. Сағат 12 болды, барайын. Досым, ол. Ол. Мен оған сыйлығымды ала алмай тұрмын ғой. Кеттім ғой. Мә, оған басқа зат алып бара салайын. Байдың балаларымыз. Мен оған зат алайын. Мә, досым, келмей тұршы сен. Досым, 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 келмей тұршы. Қазір, қазір, тоқтай тұр. Қазір. Бір минут. Қазір тоқтай тұрың. Тоқтай тұр, ұйықтап қалма тек. Міне баратырмын. Досым, есікті ашып жіберсең, Қазір қаяқта? келемін мен. Қазір келемін. Досым қайда, досым? Жақсы. Мынау сәлем. Әй, кірмей тұршы. Біз Кірем! кілт алып тастадым. Дүкен тонап беремін онша көрсін. Ойна айтса тек көріп көремін. Аштым. Әй, келе берсең болады. Иә, баратым. Сыйлық берем мә. Мә, сыйлық, Інжу, саған золотой. Ал, ал, мә, Інжу, саған. Мә, телефон. Ей, кіре берсейші. Тоқта, әлі кірме. Әй, сен не алып тұрсың? Әй, түсе берші. Досым, кір үйге. Аш есікті, ашсашы. Кір. Кір. О, наконец-то кондер. Кәне, қосып қояйын мен. Мына кнопкаларды бассаң. Нақтікінде қосып қояйыншы. Кеше. Үрме мені. Иә, иә, бар. Кетірме, тамақ жеп алайын, қарным аш. Қайда жейсің? Жақсы. Досым, бір қалдым Қаяққа оған. барсам болады? Үшінші этаж, үшінші этаж, досым. Білесің ғой сен менің үйімді. Не болды саған? Ауырып жатсың ба? Жоқ. Аяғым шаршап тұр. А, жүр ана ана жақта салқын комнатада отырайық. Барлық комнатаны қосып қойдым мен өтірікті. Анау торттың бәрін жеп қойды ғой, иә, жемесейші. Ол туған күн иесі жейді ғой. Ебей, торттың басып қойыпсың ғой. Хоппа. Ойбай. Міне саған сыйлығым. Қайдасың? Мә. Мәсеш, мәсеш. Мә, ал саған сыйлық. Рахмет. Мә. Менің топорым қайда? Мә, саған сыйлық. Мә, мә. Туған күніңмен. Туған күніңменен. Туған күніңменен. Сырым жемеші. Тәтті екен торт. Жеңіз бәрін, отырайық. Дәмді екен. Уа, күшті екен. Рахмет, достар. Ту, қош. Е, кете бар. Тағы жейсің ба? Кеп тұрмын. Мен жеймін бәрін. Мен жеймін торт. Ой, қара. Менде әлі 42 торт бар. Пісіріп қойғансың ба сен Иә. бәрін? Бана пісірдім ғой мен деген. Ой, тойып қалдым. Жүр, кеттік, отырайық. Приколдап тастады. Ей! Приколы. Өзгермейші, біреудің туған күні ғой бүгін деген. Ұят қой. Дима бро. Неме, қалай шығамын мен балконнан? Құлауыма тура келді. Итеріп жібересің ба? Дым болмайды. Торттың бәрін жей берме, ертеңге қалсын, шаймен ішуге. Дима бро, бұл ұят қой. Иә, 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 біреуін жейші. А, той, тойдым, болды, тобы. А, мен не, ұйықтаймын мен. Ұйықтайсыңдар ма? Иә. Досым, тоқта, сенің туған күніңе торт беріп жіберейік. Сағат деген уже 5 болып жатыр, таң атайын деп жатыр. Ё-моё, достар. Уже уақыт зымырап өтіп кетті. Торт жеп, торт жеп. Соны айтамын. Ай, таң атқызып той! Досым, мә, таң тамақ же, торт же. Міне Мә, соған, алып кет, мә, үйіңе шаймен ішуге. мә, сосын саған сыйлық. Ой. Мә, жеті торт алып кет, жетеу. Мен саған золотое яблоко берем. Ой, Димаш саған, а, Дима, а, бро, мә, саған тамақ. Қандай тамақ? Міне золотое яблоко. Мә. Неше? Иә, Оны- достар, осылай біздің Дима броның туған күні осылай өтті. Вообще мен почтасымын негізі. Иә. Мен сенің яблокаңды беріп қойдым ғой. Золотое яблокаңды. Сөйтіп, достар, осындай бір керемет Приколдап тастадым. Ашқарақ жүрейік. Осындай бір мықты ашқарақ үшін бір лайк бассаңдар, давай, торт жеңдер. Достар, екінші сериясы 5000 лайктан соң шығады. Сау Келесі саламат. Адамның туған күні осы Дима Пронко болады, менің үйімде болады. Дима Бронко, кейін менікі. А сенікі ана Броның үйінде болады, Проның. Ал сіздермен болған Дима Про. Әсел, Дима Бро. Сау болыңыздар. Ә, тоқтай тұрыңыздар, сіздерге бірден айтып кетейін. Екеуміздің аттарымызды шатастырып алмаңыз.